Айрым спецоперациясында Баленше Ноғай әскершілер қатынасады. Солардың бірісі Еркен Юртауылынан Артур Келдегулов. Абриков атлық колледжінді Беслан қаласында 20 айларды болған терроршылықтың құрманлықларын ескерділер. Черкес қаласының көп профилі технологиялық колледжінді кеспілік әзірлеу орталық ашылды. Еңгізге яқшылық эфирде Қарашай Шеркеш өкімет телерадиокомпаниядың Ноғай бөлігі берем соң хабарларды. Айрым спецоперациясында Баленше Ноғай әскершілер қатынасады. Солардың бірісі Еркен Юртауылынан Артур Келдегулов. Түнеуінлерде еркісі өз үртін йоқлады. 49 ясындағы Артур Келдегулов пазывной сибиряк айрым спецоперация басланғалы белсінлі қатынасады. СВО басланғанда шетте еректен қарап тұра алмадым дейді ол. Артур Суинович фронтта өткір әм ұста әскершілердің санында. Әлік заманда ол рота управление связиді. Әскер бұйрықларын толтыруда олардың ротасы манел орын тұтал. Кеткені на добровольной основе, зная историю нашей страны. Мен СВО-ға өз ырқыман кеткенім. Біздің құралдың тарихын біле тұрып, ата-бабаларымыз ұлаталық қауғада қалай елді қоршалағанларын біле тұрып, мен тынышымға олтыра алмадым. Әлігі заманда біз ашқылап айтқанда елі қыралмын күрес бардырамыз. Үкіметімізді қарусыз әтпе шалысадылар. Я вернулся с Северу, Луқтан қайттым, вартадан. И сразу пошел кеттінеге военный комиссар Адыхамовского района Батраков Тахир. И через него подал заявку, и где-то там записывался штурмовиком, что после боевого слаживания я должен был оказаться в первых рядах, должен был уехать в Ростовскую область, но все по-другому. Комплектовался полк новый и для обороны Крыма. И вот так вот я попал в этот полк города Буденновска, в котором по сей день несу службу. СВО-ға кетейігін Артур анасынан ясырды. Қайғыртқысы, қинағысы келмеді. Тек ертен йолланаман дегенде сырын ашты. 18 сат қалғанда мен әйелімге айттым қайда кетет анымды. Үйлөде естілер, таңда мен йолға шықтым. Үш ай анам тоқтаусыз елап тұрды. Мен сыңар ұлыман, аптем бар. Анамның атасы, менің атайым ұлаталық қауғада қатынасқан, Смоленск соғуында болған, яраланған, ол снайпер еді. Живет, работает в городе Новый Уренгой. Здесь я. По прошествию времени все навосприняло, все четко, так как ее отец также воевал, мой дед Исмаил. В Смоленской битве участвовал, по ранению был комиссован в 43-м году, имеет награды. Он был снайпером во время Великой Отечественной войны. Айрым спецоперацияда бірінші күнлер, бірінші айлар қалай өтті? Не затқа сіз үйрене алмадыңыз деп сұрайман мен Артурдан. Әскер досларыңды йоюға, өлімлерге үйрене алмайсын дейді ол. Преодолевая страх, мы все люди от Бога. Ар адемнің ала тала берген өмір бар. Сонда әлде өзіңді қолға алма керек. Самое главное не поддаваться панике, держать себя в руках, ясную голову иметь и слушать командира, выполнять приказы. Наша работа связана вот этими со всеми нашими подразделениями, батальонов, там артиллерия, зенитка, разведка, это поддержка связи со штабом. Қауғасызды қалай түрлендірді деген сұрауға Артур мені сейірсіндірген яуапты қайтарды. Қауға менім тек игі қасиетлерімді ашықлады. Әйелімді, төгіректегі адемлерді, қардашларымды тағы артығырақ күшлі сезіммен сүйемін, дейді ол. В первую очередь, конечно, нужна победа. Еңбек еңгуді күсеймен. Иго келіп, қардаш қауымды, анамды, қосағымды, елдасларымды құшағымға алуым келеді. Ну, по прибытию домой, конечно же, хочется встречи, объятия близких, родных. Ну,
первую очередь это, конечно, мама, наши пожилые люди, родители, ну также вот супруга, ребенок. Сойынның ұлы Артур айрым соғыс спецоперация барысында көрсеткен ерлігі, еңбегітілігі үшін СВО-да ортақшылық еткені үшін деген медальмен сауғаланған. Жуковтың медаліне тиісленген. Айрым спецоперация басланғалы түрлі регионлардан гуманитарлық ярдам бірде тынмайды. Бұл Артур Эмоның достары көлікке ақша малын еядылар. Моей просьбе нуждаемся подразделение оперативной машины. УАЗике, на который сейчас идет сбор средств. Инициатор вот Марат Урусов, Лилия, Асхат, вот первые люди, которые присоединились, вот от них все исходит. Очень благодарен им за оказанную и оказываемую помощь. Сначала, думаю, все соберется. Время еще есть, 14 дней. Біз Артур Келдегуловқа ем соғыс елдасыларына бірге бар қиынлықларды өтіп, аман есе үйлеріне еңумен қайтуын сағынамыз. Рабиат Кокова, Алек Малхожев, соңғы хабарлар. Терроршылыққа қарсы күресу күнінде Қараша Шеркеш Республика бойынша МВД-сінің терроршылыққа қарсылық ету орталығының құлықшылары, Миямағатшылық советінің әскершілері, әрекетшілері Абрек Афатлы колледжінің оқушыларымен жолығыстылар. Оның бас мұрады 20 жыл артта Беслан қаласының 1-ші номерлі мектебінде терроршылар шапқынлық еткенлерін еске салу ем, терроршылық қайда ойымларда келгенін дүниядан кешкенлерді ескеру болды. Сол затлар ақында экстремизмге қарсылық ету бойынша орталықтың құлықшысы Оксана Качубеева, ем Қарашай Шеркеш Республика бойынша МВД-сінің Ямағатшылық советінің ағзасы Альберт Зугаев хабарладылар, ем яңы оқу елінде етімсілерді ярқын қуанышлы күнлерді сағындылар. Озған юмада республикамыздың орталығында кеспілік әзірлеу орталығы ашылды. Сосы оқу отанының бас борышылары ақында толысынша алдағы беруде. Сосы орталық түрлі яслардындағы адамдарға өз білімлерін тергеуге, солыпларын өстіруге, эмтоллайына кеспілік әзірлікті өтпегі сөзсізді икон себебін тидірейік. Орталықтың ашылуында елғанларға қаратылған сағынуларын Қараша Шекеш Республикасының правительствасының председателінің орынбасары Жанибек Суынов айтты. Жанибек Юнусовичтің беркіткенінше, сосы орталық Қараша Шекеш Республикасының басшысының еткен тапшыруы бойынша профессионалитет федералық проектінің қалыбында таралтылады. С открытием этого центра мы связываем большие надежды. Сосы кеспелік орталығы Қараша Шекеш Республикасының кадрлық потенциалыма байланысты. Неге десең, мында енді республикамыздың яшаушылары түрлі керекті кеспелерді алаяқлар. Сол себепті де біз орталыққа икон сенімлерді етеміз. Подготовкой кадрового потенциала нашей республики. В связи с этим у нас ряд задач перед всеми нами стоит. Бұл орталықтың ашылуы адамдарға сөйлегі заманда яшауда икон соралуыма пайдаланатын кеспелер бойынша білім алмаға амалларды берейік деп беркітті республикамыздың білімлендіру әлімі министрі Инна Кравченко. Опережающая подготовка – это значит подготовка тех специалистов, которые нужны будут. Кеспілік әзірлеу дегеннің мәнесі сол. Бұл орталық республикамызға сөйлегі заманда керек болған баренше кеспелер бойынша жоғары квалификациялық ертеңгі күннің әдемлерін әзірлейік. Бізге қайдай кадрлар ем қай заман керегін білмеге тиісліміз. Сол кеспілік әзірлікті өткеру үшін бәрде инфратүзілістілер бар. Енің барысында Качер правительствасының председателінің орынбасары Жанибек Суынов, ем республикамыздың білімлендіру ем әлімі министрі Инна Кравченко, қызыл лентада кестілер ем орталықтың әрекетіне ел аштылар. Меканың кабинетлері сөйлегі заманның талапларына яуаплайтаған яңы компьютерлермен ем оқушылар үшін керекті алат садақлармен әжетсіленген. Будем надеяться, что этот центр принесет много положительных результатов. Сосы орталық алдыда республикамыз оның яшаушылары ем экономикасы үшін икон пайдасын әкелейік деп сенеміз. Мында түрлі яслардағы яшаушылар өз білімлерін өстірме болайықлар. Біз болсақ, өз программамызды әлігі заманның экономикасына келістетіп, ендірейікпіз. Адаптировать наши программы под реалии экономики. Илғанлардың беркіткенілерінше, сосы орталықта енді болса, әр кімді керекті кеспі бойынша білім алмаға болайық. Асан Найманов, Алихан Лепшоков, Али Бастанов, соңғы хабарлар.
42 айының 2-сінде Еркен шахар поселогының ортақ білімлендіру мектебі үшін 2 қават қуанышлы болды. Неге десең, яңы оқу елінің басыман сосы мектеп капиталық ремонттан соң өз ескілерін ашты. Болған амалама ақында толысынша Асан Наймановтың репортажында. Мына ел білімлер күні Еркен шахар поселогының ортақ білімлендіру мектебінде әдеттегін емесе 2 қават қуанышлы байрам кепте озды. Неге десең, яңы оқу елінің басыман сосы мектеп капиталық ремонттан соң қуандырып ашылды. Сол күн мектептің ашылуына бағысланған амаламада елғанларға қаратылған алғыслауларын Ноғай муниципал район администрациясының басшысы Мурат Хапиштов айтты. Сегодня вся наша страна находится на торжественных линейках с поздравлением наших уважаемых учителей, наших уважаемых учеников. Сосы күнді тек балалар туыл, район орталығының бәрде яшаушылары шыдамсыз сақлап тұрғанылар. Бүгінгі күн тек яңы оқу елінің басылануының белгісі болып қалмай, сапатлы білім құралымыздың келектегіз құрылатан берг фундаменті болатағанын есімізге салады. Мен бәріңізді де сосы қуанышлы күнмен құтылаймын, ем алдыда тек юғары етімізлерді юраймын. Сол күн мектептің яңыртылған ярасы қазбарында жүзлерінде күлкі сәулелері шағылысқан педагогикалық істің сыйлы ветеранлары, оқытушылар, ата-аналар, ем оқушылар елған еділер. Оларды құтламаға республикамыздың мүлк ем ер қатынастылар министрі Роман Баскаев, Қарашай Шәкеш республикасының халқы елінің парламентінің депутаты Мұратхан Михайлович, Ноғай муниципал район администрациясының білімлендіру бөлігінің басшысы Нелли Сангрибаева, Еркін шахар поселок администрациясының басшысы Альберт Найманов, тағы да көп сыйлы қонақлар иылған еділер. Сол қуанышты ердестермен бірге бөлмегі келген Қарашай Шәкеш республикасының халқ елінің парламентінің депутаты Мұратхан Михайловичті көп елі сағынуларын айтты. Вы – будущее нашей страны. И как мы сегодня вас вырастим, какое образование мы вам дадим, вот в результате получим такую страну и такой народ. Я бы очень желала, чтобы вы были достойными гражданами, патриотами своей страны. Сіз қыралымыздың келектегілер. Біз бұғын қайдай арқаларды өстірсек, келекте де сондай қыралды емқалқты көрейікпіз. Сіз өз қыралыңыздың тиесілі шынтысы мұнды патриотлары болып өскеніңізді сағынамын. Сөйлегі қиын шақларда да біздің үкіметіміз ортақ білімлендіру мектептеріне ембалалар бауларына айырым ес беріп, тиісті оңайлықларды түзбегі амал табады. Біз бүгін білімлер күнін байрамшылаймыз. Сыйлы ата-аналар, мен сізге сөзімді қарата келіп, икон шыдамлықты тілеймін. Өз балаларыңызды қыралымыздың шынты өктемдер болғанды етіп, түз йолларда тәрбиелаңыз. Мектеп бәрісіне де бірдей ем ортақ. Оқытушылар да бәрі балаларды да бірдей көрмегі керектілер деп ойлаймын. Мен оқытушыларды сосы ярқын байрамын бөтінде елі құтлағым келеді. Мұнда әріп незат екен білмеген балалар келеділер. Асыз болса, оларды әріптен алып білімнің кең ярық дүниясымен айқастырасыз. Насыпліктің емгетіміздің йоллары ашық болсынлар сізге. Хайырлы сәтке! И они должны быть такими же, как все сверстники. Не делайте этого, это будет неправильно. Воспитывайте детей в обществе, где они должны быть настоящими гражданами. Білім байрамына мектептің түрлі классларының оқушылары қызықлы концерт программасында әзірлеген еділер. Құлларына түрлі түсілі шарларды сылаған балалар, яңы мектептің азбарында ятлаулар айттылар, өз ерларымын, ембиулерімін ейілған қонақларын еректілеріні ел таптылар. Байрамның қатынасушыларына қаратылған құтлауларын бәленше сыйлы адамдарды айттылар. Многоуважаемые учителя, родители и все приглашенные на данное мероприятие, позвольте мне от имени акционерного общества «Нива» и от себя лично сердечно поздравить вас всех сегодняшним днем знания. Бүгін мен сізді бәріңізді де жүрек түптен сосы ярасық мектептің ашылуына құтылаймын. Мұнда балаларды білім дүниясымен айқастыруға бәрі де оңайлықлар қарастырылғанылар. Оқытушыларға да, ем оқушыларға да яңы оқу елінде тек юғары етімізлерді сағынамын. Сонда елі құтлауларын Еркін шақар мектебінің басшысы Радима Канглиева да айтты. Спасибо огромное нашему президенту, который поддерживает наших детей, чтобы образование было на высшем уровне. Это ремонт школ, это строительство новых школ, это бесплатное питание начальных классов. Огромное
Спасибо. Күніңіз яқшы болсын, сыйлы қонақлар. Мен бүгін Россия Федерациясының президентіне, Қарашай Шәкеш Республикасының басшысына, Ноғай муниципал район администрациясының басшысына, капиталдық ремонт құлықларын бардырған подрядшыларға, біздің оқу отанымыздың меканын ертегідегіндей ярасып еткендері үшін ақ жүректен үлкен разылықты айтамын. Сосы мектепте бүгінгі күнде тек білім алуман туыл, спорт панда карлеу үшін бәрді амаллар түзілгендер. Айтпағанымда ярасық ең кең спортзалда, тамақландыру үшін столовайда бар. Енді болса, мұнда өз істерінің шынды ұсталары болатыған біздің оқытушыларымыз балаларды білім дүниесімен айқастырайықлар. Иылған қонақлар амаламадың барысында естелікті әлде қызыл лентада кесіп мектепке кірділер, ем оқу отанының бөлмелерін йоқлатылар. Еркін Шақар поселок мектебінде балаларды берік ем сапатлы білімдермен әжетілеу үшін бәрді оңайлы амаллар түзілгендер. Асан Найманов, соң хабарлар. Йортымызда Кавказский рубеж деп аталынған тарих-маданият фестивалі озды. Бұ амалама йылғанларға 19-шы өмірдің яшауын сездірді. Қатынасушылар фестивальге келген қонақларға өлгіз аманның күнделік яшауының бір кесегін көрсеттілер. Мүллет киімлері, өзлерін тұтулары, айтқан сөзлері бары затқа да есетілді. Байрамда Қарашай Шеркеш Республикадың 5 мүлеті Абаза, Қарашай, Ноғай, Қазақ әм Шеркеш халқылардың азбарларын кең яйып өзінің маданиятын адет елін көрсеттілер. Сондай болып, илғанлар әрбір қонақ үйді йоқлап, мүллет асларын еп, ер тыңлап соң төгірікке түстілер, қол ұсталармын таныстылар. Бек куанаман ади фестивальда келіп, көттірі мүлетіміз, міне Қарачаева Черкесейден жиылған 5 мүлет, орша ирланады, мен оғайша айты озайым, біз 5 бармақтай тұрамыз бір ерде, бір суды шеміз, қован суды, сөйтіп, 100 еллап ару болып, татым яшаңыз көтірі мүлетлермен. Тек бізде ту, Қарачаева Черкесияда ту, тек Саулай Россияда сөйтіп татым яшаңыз көтірімізді бірге. Біз міне бүгін ноғай адетті көргіскіміз келеді, бұрынғы адетті. Бет ашарман, бет елту. Алдын бет ашарман, бет елту. Тойдан соң етілген екінші күн, екінші күн етілген о тойлар. А сөйлегі заманда көтерісті бір күн етілінеді. Алдын етілген бір көншікпен кіргіскенлер, кенчекті, ең икон, кеген кенчекті икон абайлары шығып, бал ялатқанлар, кампет таслағанлар, ырзықы, бидай, сондай затлар болған, ақша таслағанлар, берекет кірсін, сол кенчекпен бірге кірсін деп. Екінші, балдан соң аяқ басқан, екінші абайы аяғын басқан балтадай батып қалсы осы үйде деп. Сөйтіп, қарындасыма несімен танысып болғаннан соң, қайнан асыман таныстырып, байлап, ойнатып, сөйтіп, ойнап күліп, озғарата әнек, тек сол тойда еркеклер боғай оқ, неге десең еркекке бетін көрікшіткі оқ бізім ноғайда. Фестивальдің қатынасушылары ұйғынлаушыларға үйкон мүсіреуін білдірділер. Амаллама тек байрам болып қалмай, ар халққа, ар инсанға үйкон тарихтың кесегі сен, ар біріміз екен еске салдылар. Оны сақлау, келейік арқаға тізгінді қолдан түсірмей беркеті пысылату бізім қолымызда. Қош келдіңіз! Сыйлы қонақлар! Қош келдіңіз! Қарғаш қалымлар! Алам юлдаслар, біз яшаймыз еркін, ясын ерде бір айел болып, қиындықты да, жұмысты да бірге бөліп, айел ол жүрлік. Фестивальдің асыл мұрады яс өспірді патриотлық кепте тербиялау. Ресей халқыларының мүллет әм тарих асабалығын сақлау, әмді Қарашай Шеркеш Республикада туристлік гөнөлісті өрлендіру. Рабиат Кокова, соңғы хабарлар. Түнеуінлерді табиат дүниясы деп аталынған түрлі түсілік таптың қосымша тиражы баспадан шықты. Оны тұзушы белгілі шайырым журналист Асан Найманов. Кітаптың презентациясы 42 айының ақырында республикамыздың бас қаласында өзек.
Сосы түрлі түсілі кітаптың ішіне көплеген балықлардың, құсылардың, январлардың, өсімліклердің, теректілердің, шешекейлердің, балықлардың, көплеген затлардың атлары кірген. Сондай болып сосы кітаптың ішінде ноғай қалық ырымлары да бар. Бір кесек балықлардың, құсылардың, өсімліклердің, январлардың атларына келістіріп, ятлауларда сағаман балаларға аңламлы еңіл тілмен болсын деп. Онан да басқа сосы кітаптың ішінде көплеген айтулар эмтақпақларды оқымағы болады. Сондай болып, сосы кітаптың ішінде ойыл параетірған бұрынғы көплеген ноғайдың сөздері ноғай эм орыс тілдерінде көшірілуінде берілгенілдер. Оны етуіміздің бас мәнесі, сіз білеу осыз өзіңіз, поэзия арқалыда, язушылық сы арқалыда тілді өмір бойы өрлендіріп кейінлер бізден алдын кәрілеген язушыларымыз, шайырлеріміз, әлімлеріміз. Біздің де яс адамдарында борышы, бүгін күнде со туған тілдерімізді асыл байлығын сақлап, арқалардан арқаларға, яс нәсілдерге жеткіріп бармаға. Бұл өнелісті мен сосы кітапты әзірледім. Екі елдің бойында сосы кітаптың үстінде құлық бардырылды. Міне көрмей боласыз, сосы түрлі түсілі кітаптың ішінде бәр затта бар. Тек балаларға туыл, мұнда ясы көнілергеді орта ясылардыңдағы адамларға да бек көп айлақ манелі, пайдалы, сейірлі затлар бар деп білемін. Оның үшін кел бақылаған адамларға да икон разылықты айтамын. Неге десе түрлі түсілі ярасық болып шыққан сосы кітап. Екінішке оның тиражы айлақта кішкей, тек 300 экземпляр. Бетінде Алла бұйыртса, ақша жағынан спонсорлар болса, келекте бір яңы, тағы да бір қосымша кітап шығарармыз деп сенемін. Ең алдымен айтпас үйетаным, икон разылықты білдірмес үйемін сосы кітапты шығаруда маға икон ярдамды еткен адамымыз. Ол Керу Асетия Аланиядың Таулы университетінде сілейтаған, көп иллардың бойында сілеп келетірған әлімімз. Ол Дағыстан Республикасының Ноғай районының Терекіл мектеп ауылынан техникалық ілімлерінің докторы Султанхан Багатович Аджимамбетов. Міне сосы икон, яс икон әлімімз, сау осын яс икон адамымыз. Менім еткен тілегімді ерге түсірмей, икон үлісін кіргізгеніне. Ол үлісін кіргізген тек әлімі яғынан туыл, 52 елдің бойында құлық өтіп келетір ол Келу Асетия университетінде. Бүгінде ол кіргізді икон аслам үліс кесегін ноғай халықтың туған тілін сақлауға, оны яс явқаға сосы асыл байлығын жеткеруге. Ақ жүректен икон разылықты, икон мүсірауды басымды еп төменгі айтпас үйемін сосы яс икон адамымызге. Алла саулық берсін, Султанхан Багатович, сіздің басылған бәрді істеріңізді тек жоғары жетімсіздерді, түсініктерді жораймын. Міне көп болмай сосы кітаптың презентациясы да озды. Қырым Республикасының бас қаласы Симферопольде 6-шы кітаптар фестивалінде. Онда да шақырған еділер сосы кітапты алып бардым. Онда да оның презентациясы жетімсізді өтті. Бек елі қош көріп алдылар Қырымдағы бауырдастарымыз да. Олар да өз энциклопедияларын көрсеттілер, презентацияладылар. Сөйтіп арамызда бізім ноғай язушылар, шайырлар арасында әрдайымда достық байланыстар түсіліп барған сағынаман. Алдыда сізді күн әлі ақында білдірулер сақылайда, мен сізбен тағы бір үймаға дейім аманласамын. Жақсылықпен қалыңыз. Кейікте қарашай Шеркеш Республикасында күн аралас. Шеркес қаласында кеше ауада 16 градус, күндіз ауада 27 градусқа дейін ісі. Ноғай районында да күн аралас. Еркін шақар поселогында кеше ауада 14 градус, күндіз ауада 25 градусқа дейін ісі.